Жармауданына қарасты ауылдарда жоғары жылдамдықты интернет пайда болды. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың талшықты оптикалық инфрақұрылымға жаппай қол жеткізу туралы тапсырмасын орындау аясында ауыл тұрғындары үшін өркениет игіліктері қол жетімді болды. Жобаны Семей Транстелеком филиалы жүзеге асыруда. Семей Транстелеком филиалы 2019 жылдан бастап Жарма ауданына қарасты ауылдарға жоғары жылдамдықты интернет желісін өткізе бастады. Талшықты оптикалық байланыс желісінің жалпы ұзындығы 138 мың шақырымнан асады. Елбасымыздың жолдауын жүзеге асыру барысында цифрлы Қазақстан елді мекен 250 плюс мемлекеттік бағдарламасы қарқынды жүзеге асуда. 2019-2020 жылғы есеп бойынша Семей Транстелеком филиалы Шалғайда орналасқан 15 елді мекеннің 53 мемлекеттік мекемелерін талшықты оптикалық кең жолақты интернетке қостық. Өкінішке орай, бұрын интернеттің болмауы барлық әлеуметтік нысандардың жұмысына айтарлықтай кедергі келтіретін. Енді мұғалімдер мен дәрігерлер интернет байланысының игілігін сезінуде. Қазіргі уақытта педагогикалық қызмет цифрландыруды қажет етеді. Пандемияға байланысты біз онлайн режимге көштік. Мұғалімдердің үнемі күнделікпен дарын онлайн, Білімленд интернет платформаларына шығулар керек болды. Интернеттің жылдамдығы төмен болғандықтан мүмкіндік болмады. Оптикалық талшықты байланыс Транстелекомға қосқаннан кейін бізде бұл мәселе жойылды. Транстелеком жүйесіне қосылғанымызға бір жылдан артық уақыт өтті. Цифрлы Қазақстанның қазір бар жерде де жүріп жатыр ғой, дегенмен де осының пайдасы шындығында да көріп отырмыз. Өйткені жаңа өзіңіз айтқан Дамумет программасы мен бұл Дамумет программасына өте жылдам скорости интернет керек. Тез аурулармен хабарласа аламыз, жылдам түрде консультация жасай аламыз, басқа клиникалармен, басқа дәрігерлермен көбінде байланысуға мүмкіндік көп. Әуезов кентінде 3000-нан астам адам тұрады. Ондағы 200-ге жуық жеке абонент интернетке қосылған. Өркениеттің мұндай артықшылықтары күнделікті өмірмен қатар барлық ұйымдардың қызметін едәуір жеңілдетті. Бұған дейін интернет қол жетімсіз болғандықтан тұрғындар өтініш жазып қамтамасыз етуді сұраған болатын. Өз атымнан және ауыл тұрғындары атынан Транстелеком акционерлік қоғамы басқарма төрағасы Адайбеков Елінар Русланұлына және Семей Транстелеком командасына жедел және сапалы жұмыс үшін алғысымды білдіремін. Интернет қосқанша қиындықтар болды бізде. Өйткен үйде интернет болмағандықтан біз өзіміздің телефонын мегабайтпен кіріп жүрдік. Ал Транстелеком қосқаннан кейін қазір енді қиындықсыз жақсы кіреміз. Айта кетерлігі, Транстелеком акционерлік қоғамы интернет байланысы қызметтерін ғана емес, сонымен қатар теледидардағы арналардың түрлі топтамаларын да ұсынады. Ал 2021 жылы Жарма ауданындағы қалған 13 ауылды интернетпен қамтамасыз ету жоспарлануда. Бақытгүл Қазес, Эльмира Жүрсінбекқызы, Елжан Мағзумов, Семей телеарнасы.